Кентаудағы бұл қоқыс полигоны 2 жыл бұрын пайда болған. Тұрғындар жел тұрса, қала көшесі полиэтилен пакетімен өзге де қалдықтарға толып қалатынын айтады. Тіпті аймақтағы жайылымдық жерлерге дейін шашылған қоқыс қалдығы төрт түлік малға да зиянын тигізіп отыр, дейді тұрғындар. Иісі деген қолға бүкіл қаланы алып кетеді. Жел постоянно үні бойы таулы аймақтан қалаға қарай болады. Біз сол иістен іскеп отырмыз мысалы. Балдарымыз ойнайды, су ластанып атыр. Мынау жерде жаңбыр қар суы, таулдың суы келіп осы шұңқырға құйылады. Содан жерге сіңеді дағы қалаға барады. Кентау мен Түркістан екен. Біз сол суды ішіп жатырмыз. Қазір үйде кран суларын ашсаң кішкене-кішкене қоқымдар шығады. Бұрында тап-таза су еді. Мен осының бәрі осыдан деп ойлаймын. Сасық ауамен тыныстап, қоқыстың астында қалған тұрғындар бұған дейін бірнеше рет шағымданған, алайда одан ештеңе шықпапты. Айтуларынша, жауапты мекеме қызметкерлері халықтың жанайқайына әлі күнге дейін құлақ аспай отыр. Кентау мекемесінің бастығы Руслан деген мырзаға мен бірнеше рет шыққан болатынмын. Сол кезде бұл менің жеке меншік жерім, ешқандай да араласуға болмайды, сен араласпа деген сияқты әңгімелер айтты. Сосын ол кісінен осындай жауап алғаннан кейін мен үш жерге жаздым. Экологияға и сеске, сосын областной департаментіне жаздым. И ол жақтан үш айдан асты, әлі бір нақты шешім келген жоқ. Кентаулықтардың шағымы негізінде экология департаменті тексеріс жүргізген, нәтижесінде бірнеше олқылық анықталып, полигон иесіне айыппұл салынған. Десе де ол әлі күнге қаражаттың бір тиынын да өтемепті. Оған қоса жауапты компанияның құжаттары да жоқ болып шыққан. Лицензияда еш нәрсе жоқ. Бізге бергені анау неден хабарландыру алған, мусор тасымалдауға. Ол мусор дейіп қоюға несі жоқ, рұқсат жоқ, құқы жоқ. Ол тасымалдауға ғана. Кентаужан жауапкершіліктері серіктестігіне тазалап, орнына қалпына, ана жерді қалпына келтіру жөнінде нұсқама бергенбіз. Нұсқаманың орындалуы бір енді екі айдай уақыт бар, мерзім бергенбіз екі айдай. Одан бөлік ол жерде несін жұмысын тоқтату жөнінде сотқа талап арыз дайындап отырмыз қазір. Ал Кентаужан мекемесінің басшысы ақпарат беруден бас тартты, дей тұрғанмен жалға алған жерінде қоқысты сұрыптауға құқылы екенін жеткізді. Оның сөзінше полигонның құжаттары дұрыс болмағандықтан тұрмыстық қалдықтарды уақытша өз жерінде сақтап отыр екен. Кәсіпкер экология департаменті бизнесін жүргізуіне кедергі келтіріп отыр деп құзырлы органдарға арыз жазып қойыпты. Енді екі жақ мәселені сот арқылы шешуді көздеп отыр. Әселі Мәлік, Абзал Тұрабек, Тұрар телеарнасының жаңалықтар қызметі.